Қазақстандық WBO және IBF тұжырымдары бойынша әлем чемпионы Жәнібек Әлімханұлы және WBC чемпионы доминикалық Карлос Адамес арасындағы жекпе-жектің 72 келі 600 грамм салмақ дәрежесіндегі үш белбеуді біріктіру жекпе-жегі шамамен қай уақытта өтетіні белгілі болғандай. 6 маусымда шаршалаңға оралатын Руслан Мадиевтің қарсыласының есімі белгілі. Ал Олимпиада чемпионы Данияр Елеусінов Канело Альварес пен Теренс Кроуфордтың андеркартында өнер көрсетуі мүмкін бе? Ассалаумағалейкум, құрметті қазақ боксының жанкүйерлері. Бүгінгі шығарылымда жоғарыда аталған тақырыптарға байланысты және де өткен аптаның ең үздік жекпе-жектерінің нәтижелерін назарларыңызға ұсынатын боламын. Орта салмақтағы 3 чемпиондық белбеу үшін үлкен айқас. Бүгінгі күнде бұл әрине Әлімханұлы мен Адамстың жекпе-жегі. Американдық белгілі инсайдерлердің бірі Бук Уиллмстың айтуынша, Жәнібек Әлімханұлы мен Карлос Адамс арасындағы жекпе-жек 16 тамызда өтуі мүмкін. Оның сөзі бойынша, соңғы кезде екі боксшы үнсіздік сақтап отыр. Бұл бәлкім дауыл алдындағы тыныштық болар дейді. Бұл инсайдер көп ақпаратты біледі. Бұндай үлкен жекпе-жектер жайлы бейресми ақпараттармен бөлісуге болмағандықтан ашық айта алмай тұрғаны көп секілді. Бірақ жекпе-жектің өтуі мүмкін күнді жайдан жай атады деп ойламаймын. Бұл туралы сәл күте тұрайық. Жақын күндері ресми ақпараттар шығып қалар. Кәсіпқой бокстан жартылай орта салмақта өнер көрсететін қазақстандық Руслан Мадиев кәсіпқой бокстағы 20-шы жекпе-жегінде өзінің қарсыласының есімін білді. Отандасымыз 6 маусым күні Испанияның Лойра де Мар қаласында өтетін бокс кешінде жұдырықтасатын болады. Мадиевтің қарсыласы 27 жасар мексикалық боксшы Хорхе Баталия есімді боксшы. Кәсіпқой бокста 16 жекпе-жек өткізіп, оның 11-інде жеңіске жеткен. Ал 7 қарсыласын нокаутпен жеңген боксшы. Олардың кездесуі рейтингтік жекпе-жек болмақ. Бірінші жартылай орта салмақта. Ал бұл кәсіпқой бокс кешін қазақстандық Эрфин промоушн мен испаниялық Team Sole промоушн промоутерлік компаниялары бірлесіп өткізетін болады. Еске сала кетейік, Руслан Мадиевтің алдыңғы жекпе-жегі 1 ақпан күні Таиланд астанасы Бангкокта өткен болатын. Ол жекпе-жекте отандасымыз филиппиндік Али Канегаға қарсы жекпе-жекте төрешілердің шешімі бойынша жеңіске жетіп, бүгінгі күнде өзіне тиесілі WBA тұжырымы бойынша Азия чемпионы атағын сәтті қорғаған еді. Олимпиада чемпионы Данияр Елеусінов қазіргі таңда ақш-та шілдеде өтетін жекпе-жегінің алдында дайындықтарын жалғастыруда. Даниярдың менеджері Зия Алиевтің айтуынша, Елеусінов 13 қыркүйек күні Канело мен Кроуфорд жекпе-жегінің андеркартында шаршалаңға көтерілуі мүмкін дейді. Наурыз айында Елеусінов TKO боксинг промоушнмен келісім-шарт жасасқанын хабарлаған еді. Бұл промоушнды Дана Уайт пен Сауд Арабиясының ойын-сауық істері басқармасының басшысы Турки Аль-Аш-Шейх құрғанын айтып өткен болатынбыз. Канело мен Кроуфорд өнер көрсететін бокс кешін Сауд Арабиясы өткізеді. Зияның сөзінен тоқталатын болсақ, Даниярдың шілдеде дайындық жекпе-жегі болуы тиіс. Ол ақш-та өтеді. Ал қыркүйекте Канело мен Кроуфорд картында өнер көрсетуі қарастырылып жатыр. Бұл оның TKO боксингпен алғашқы жекпе-жегі болады. Елеусінов бонустар мен рейтингтері бар толыққанды келісім-шартқа ие. Промоушн классикалық схема бойынша құрылды. Оларда шамамен 130 боксшы бар. Танымал есімдер де бар, бірақ әзірге айта алмаймын. Өздерінің жүйесімен белбеуі болады, яғни UFC стилінде оны дамытады деген екен. Сонымен қатар бізде эксклюзив келісім бар. Егер Эррат сезоны Елеусіновке лига сыртында, мысалы Джарон Энис пен Шахрам Гиясов сияқты жоғарғы деңгейдегі қарсыласпен жекпе-жек ұйымдастырғысы келсе, оны өткізуге дайынбыз, деді Алиев. Әрине, біз үшін Зияның айтқандары шын мәнінде орындалатын болса, бұл үлкен жаңалық. Даниярдың болашағына әлі де сеніммен қараймыз. Ал енді мамыр айында өткен үлкен жекпе-жектердің нәтижелерімен бөлісетін болсам, 24 мамырда Шотландияның Глазго қаласында өткен кәсіпқой бокс кешінде жанкүйерлер ауыр салмақтағы айқаста тамаша нокауттың куәсі болды. Британиялық проспект Мозес Итаума америкалық Майк Балагунмен рингте жолықты. Жекпе-жек 10 раундқа жоспарланған еді, бірақ мерзімінен бұрын аяқталды. Екінші раундта Итауманың жойқын соққысынан кейін Балагун 3-ші рет құлады және төреші бұл жекпе-жекті тоқтатуға шешім қабылдаған еді. Осылайша небәрі 20 жастағы Итаума жеңіліссіз сериясын 12 жекпе-жекке жеткізіп, 10-ші рет қарсыласын мерзімінен бұрын жеңіп отыр. Әлемдік рейтингте 29-ші орынға орнықты. Бұл боксшы болашақта Александр Усикке айтарлықтай қиыншылықтар көрсетуі мүмкін қарсыластардың бірі болуы әбден мүмкін. Ал 30 мамырда Мексиканың Гвадалахара қаласында өткен бокс кешінде өзбекстандық Мураджан Ахмадалиев ұзақ үзілістен кейін рингке шыққан мексикалық Луис Кастильоны 8-ші раундта техникалық нокаутпен жеңді. Бастапқы раундтарда өте сақ қимылдаған өзбек боксшысы қарсыласын шаршатуға тырысты. 5-ші және 6-ші раундтарда 2 нокдаун тіркелді. Ақыры 8-ші раундта Кастильо бұрышы жекпе-жектен бас тартуға шешім қабылдады. Осылайша Ахмадалиев жеңіске жетіп, жапон монстры Наоя Инояның бірден-бір міндетті қарсыластарының қатарына кірді. Одан бөлек 76 келі салмақ дәрежесінде өнер көрсететін тағы бір өзбек боксшысы Бектемир Меликузиев драмалы жеңіске қол жеткізді.
30 мамырда Лас-Вегаста өткен WBA элиминаторына өзбек боксшысы Бектемир Меликузиев пен америкалық Дариус Фулгу 12 раундқа жоспарланған жекпе-жекті төрешілер шешімі бойынша Меликузиев жеңіске жеткен болатын. Үш төрешінің де берген есебі 114-112. Жекпе-жек тартысты өтті. Меликузиев шабуылда жылдам әрі сериялық соққылармен ерекшеленсе, қорғаныста біраз қателіктері бар екенін байқадым. 10 раундта америкалықты сілкіндіріп, 12 раундта нокдаунға жіберді. Осылайша бүгінгі күнде Бектемір WBA тұжырымы бойынша чемпиондық белбеуге бір қадам жақындады. Және шығарылым соңында бүгін 31 мамыр күні Тараз қаласында әйелдер арасында IBO тұжырымы бойынша әлем чемпионы Ангелина Лукастың ресми салмақ өлшеу сәті аяқталды. Естеріңізге сала кетейін, 1 маусым күні Тараз қаласындағы Жақсылық Үшкемпіров атындағы Тараз Арена спорт сарайында IBO нұсқасы бойынша әлем чемпионы Ангелина Лукас өз белдігін қорғайтын болады. Оның қарсыласы чилилік Даниэля Асенхо есімді боксшы. Бұл Лукас үшін ерекше маңызға ие жекпе-жектердің бірі. Себебі ол кәсіпқой мансабындағы жалғыз жеңілісін осы Асенходан 2023 жылдың қазан айында төрешілер шешімімен жеңіліске ұшыраған болатын. Енді сол жеңіліс үшін қарымта алуға ертеңгі жекпе-жек таптырмас мүмкіндік болып саналады. Ал бұл кеште тағы да 8 жекпе-жек өтеді. Рингке Чили, Иран, Индонезия, Түркия, Араб Әмірлігі және Әзербайжаннан келген боксшылар шашылымға көтерілетін болады. Ал бұл бокс кешін Қазақстанның кәсіпқой бокс комиссиясы санкциялаған. Комиссия президенті Арман Момынов. Мінекей, құрметті қазақ боксының жанкүйерлері, шығарылымға байланысты пікірлеріңізді қалдыруды ұмытпаңыздар. Жеңіс сәттеріміз көп болсын. Қазақ бокс жасасын.